Алматы қаласында биылғы әз наурыз ерекше тойланбақ. Тұрғындар мен қала қонақтарын жаңару айында 80-ден астам мерекелік іс-шара күтіп тұр. Оның ішінде әрине жаңа жылдың орны бөлек, жосығы ерек. Рекордтық көрсеткіштер де бар. Менің әріптесім Азамат Әуесхан апта көлемінде оның негізгілерін іріктеп сізбен бізге жеткізу үшін студияға кіріп келеді. Азамат, қайырлы кеш. Жалпы әз наурыз мерекесі биыл несімен ерекше болмақ? Я өмір көзің айтып өткенде, биылғы жаңа жылда Алматы қаласы ерекше атап өтпек. Оның бірі ретінде елімізге ғана емес, әлемге танымал болып үлгерген алып тиінді алайық. Жаңару айында ол да құлпыра түспек. Горожане проснутся и увидят, что белка преобразилась. И в лапке тюльпан. И в лапках будет тюльпан, да. Арқан жіптің үстімен жүрушілер, моноциклистер және алтын адам. Наурыз мейрамында бұрын соңды болмаған 150 инсталляция Бұқараны таңғалдырмақ. Бұйылғы мерекенің тағы бір ерекшелігі ұлттық тағамдар аста төк болады. 60 тонна наурыз көже дәл осындай көлемде бауырсақ Бұқараға тегін таратылады. Оларды жасауға қаладағы қызмет көрсету орындары мен тамақтану мекемелері бірден келісе кетіпті. Алматылықтар мен қала қонақтарына арнап, өз дәмдерін ұсынуға 40 мейрамхана ниет білдірді. Әз наурыз тойланатын 7 аймақта олар дайындаған фирмалық тағамдарын ұсынатын болады. Сонымен қатар, биылғы жылдың ерекшелігі жалпалғанда 60 тонна наурыз көже мен 60 тонна бауырсақ дайындалмақ. Ал 22-ші наурыз күні Панфилов көшесінде 3 аймақ анықталып, 6 шатыр орнатылады және онда мерекелік дәмдер тегін үлестіріледі. Наурыздың 21-нен 22-сіне қараған түні алматылықтар мен қала қонақтары үшін 40-тан астам мейрамхананың аспазшылары тәтті дәмдерін барын салып әзірлемек. Бірақ белгілі бір шектеу жоқ, басы тағамды әзірлеуде ұрпақтан ұрпаққа жеткен 7 дәмді қосу керек. Және әрине шынайы көңілдің де болуы міндетті. Белгілі бір рецепті жоқ негізі. Бұл алдынан келе жатқан сол 7 зат болса болғаны, әркім бұл жерде әртүрлі дайындайды негізі. Ар ұлттың әр түрлі несі бар, соған қарап дайындала береді. Ең бірінші мейір қойылу керек сол тағамға. Көңілмен жасалған тамақ әр қашанда дәмді болады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, 7 санның таңдап алынуы кездейсоқтық емес. Осылайша елбасының ұлы даланың 7 қыры мақаласын қолдамақ ниетте. Қаланың 7 аумағы мейрамның эпицентріне айналады, әр орын Алматының мәдениетінен, өмір салты мен тарихынан хабар беретін аумақтар. Ал әлемнің 8 елінен келетін 200-ге жуық қолөнершілер туындыларын ұсынса, жастарымыз ұлттық колоритті киім үлгілері мен шетелдіктерді қуантпақ. Әр киім үлгісінің айтар ойы бар, дейді болашақ дизайнерлер. Көрсеткіміз келгені қазіргі таңда жануарлардың азаюы. Қызыл кітапқа енген жануарлардың қасіретін біз қыздар бейнесінде, яғни қиналған көрсеткіміз келді. Наурыз мейрамына келін деген коллекцияны апаруға болады. Ол қазақ үлгіде тігілген. Яғни бұрынғы келіннің бейнесін біз қазіргі заманға сай қылып жасағанбыз. Әз наурызды тойлау тарихында болмаған шеруге тоқталайық. 2000-ден аса адамдардан құрылған салтанатты кавалькадада ән де би де бар. Қазақ мемлекеттік циркінің жануарлары да шерудің сәнін толықтырады. Биыл біздің Алматы қаласында да атап өтілу өзінше бір ерекше болайын деп отыр. Өйткені 2000 адамның қатысуымен, ол жерде бүкіл мынау өнер адамдарының қатысуымен, студенттік жастардың қатысуымен, ұлттық мынау жаңағы мәдениет орталықтардың қатысуымен, сол 2000-ға жуық адамның қатысуымен осы біздің цирктің алдынан үлкен жаңағы шеру басталып, сол шеру Абаймен барып, Абылайханмен төмен түсіп, сол опера театрының алдында жаңағы шеру аяқталатын болады. Оның бір ерекшелігі, бұндай шерулер қазір осы дәл наурыз мәселе, наурызды тойлауды бұрын өтпеген. Көктемнің алғашқы айы шетелдік қонақтардың Алматыға келуімен басталды. Демалыс маусымын ашатын жаңару айында биыл қаламызға 40 мыңнан аса шетелдік қонақ келуі бек мүмкін. Оған қайталанбас көңіл күй сыйлайтын мерекелік іс-шаралар мен оңтүстік Астананың тұмса табиғаты себепші, дейді мамандар. Наурыз айында қаламызға келетін саяхатшылардың үлесі 5%-ға өседі деп болжап отырмыз. Ал мереке күндері шамамен 5000 шетелдік турист келеді. Жалпы наурыз айы демалыс маусымын ашатын ай. Былтырғы деректерге қарасақ, Алматыға осы кезеңде 35 мың қонақ келіпті. Осы жолы олардың үлесі 40 мыңнан асуға жаб емес.
Алып тиын Наурызды тойлауға шақырады. Заманау үлгіде демалғысы келетін жастарымыз Атакент көрме орталығының алдында ұйымдастырылатын Fire Show-дың куәгері болады. Наурыз Белка приглашает всех сюда. Танымал тиініміз Наурыз мейрамын тойлауға шақырады. Мұнда ұлттық сарындағы заманауи әндер шырқалып, түрлі дәмнен ауыз түйуге мүмкіндік бар. Көшпенділер ойын ұйымдастырылады. Сонымен қатар қатырма қағаздан әркім киіз үй құрастыра алады. Осы Наурызда қамыстан жасалған тиінде ерекше түрленіп, тақия бас киімін киіп, қызғалдақты қолына алады. Материал называется изолон. Тақия изолон деген материалдан жасалады. Ол жаңбырға, желге төзімді жеңіл мата. Тиіннің өзі сабаннан жасалғандықтан бас киімін барынша жеңілетуге тырысып жатырмыз. Ал терможелін пластикалық бекіткішке мықтап жабысады да оны ұстап тұрады. Өмір өңірден келетін қонақтардың да санында есеп жоқ. Бұл Қазақстан темір жолының қосымша бағыт қосуына да себеп болып отыр. Өйткені бір ай көлемінде Алматыда 80-ден аса мерекелік іс-шара өтеді. Әсем, қаламызда жаңа жылды қарсы алу керемет дүние емес пе? Қалай қарсы алсаң жылды солай өткізесің дегенде наным сенім бар. Жақсы, рахмет. Ұлыстың ұлы күні туралы студияға келіп қызықты ақпарат берген әріптесім Азамат Әуесхан болатын.